Елбасы бастамасымен қолға алынған саяси трансформация билік тармақтарының жұмысын одан әрі жандандырады. Құзыреттерді бөлу халық алдындағы парламент пен үкіметтің жауапкершілігін арттырады, дейді ресейлік сарапшылар. Олардың болжамынша жаңа реформа тұрақты дамуға жаңа мүмкіндіктер береді. Более эффективную систему управления. Басқару жүйесін жаңғырту қоғамның тұрақты дамуына жол ашады. Тепе-теңдік болған кезде барлық жүйе тұрақты болады. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл реформасы осыған алдағы уақытта жарқын мысал боларына сенемін. Бұл келешекке жасалған үлкен қадам.